Ай, тоқта, мынау не? А, менің қанша подписчикім жеткенімді біле ма? Мынанша бір ма? Бірді өтірік айтайын. 10 екен. Мынау 100. Ой, 100-ге жеттік. 200-ге жеттік. 300-ге жеттік. Мынанша 350-ге жеттік. Сонда 400. Сонда 400-ді алу керек. 400-ге жету үшін. Достар, короче, осы видеоға лайк басып тіркелейік. Обязательно тіркелейікші. 400 подписчикке жетуім керек. Әйтпесе, мен мұны паркурдан өте алмаймын. Маған ең бірінші 400 подписчикке жету керек. Өтінемін, 400 подписчикке жетейік. 350-ге рахмет айтамын. Тезірек 400 подписчикке жетейікші, өтінемін.